Жасыбай спорт кешенінде кезекті жарыс. Бұл жолы қаламыздың бас спорттық сарайы 2007-2009 жылдары аралығында туылған жас өспірімдер арасында еркін күрестен облыс чемпионатын қабылдады. Оған 200-ден астам ұлдар мен қыздар қатысты. Осы жарыста облыс чемпионаты өткізіп жатырмыз. Еркін және қыздар күресі арасында 2007-2009 жылдар арасында Павлодар облысының чемпионаты біз бұл жарыс Қазақстан Республикасы чемпионатына іріктеу өткізіп жатырмыз. Оп, жалпы саны спортшылар саны 200 адам, 200 спортшы, 180-і ұлдар, 20-сы қыздар. Облыс чемпионаты болғасын барлық қалалар мен аудандар өз командаларын әкелді. Солардың ішінде Павлодар облыстық спорттық мектеп шәкірттері де бұл біріншілікте өз бақтарын сынады. Айта кетуіміз керек, бұл спорттық мекеменің тәрбиеленушілерінің арасында басқа облыстан келіп оқып жүрген балалар да бар. Соның бірі Кемел Қаштай, Солтүстік Қазақстан облысы Валиханов ауданы Құлкөл ауылының тумасы. Кемел бұл күні қарсылас шыдатпады. Финалдық кездесуде Май ауданының жас палуаны Майдан Шадиді үлкен басымдықпен жеңді. Күреске 6 жыл айналысып келем. Құлкөл ауылында дайындалдым, тренерім Бауыржан. Осы интернатқа түскеніме өте қуаныштымын. 38 келі салмақта күрескен Кемел Қаштайдың ендігі көздегені ел чемпионы атану. Соған сәттілік тілейік. Бұл күні лайықты күресіп, өзінің алтын медалін жеңіп алды. Ұлдар арасында биіктен көрінгеннің бірі өзіміздің Жасыбай спорт кешені еркін күрес секциясының тәрбиеленушісі Муслим Жаниев. Облыс чемпионатында оған қарсы тұратын балуан болмады деуге болады. Ал ақтық белдесуде өз шеберлігін көрсете біліп, таза жеңіске жетті. Бүгін Қазақстан чемпионатына облыстық іріктеу мақсатында жарыс өтті. Үш рет боз кілемге шықтым. Соның барысында Май ауданы облыстық спорттық мектеп және Ақсу қаласы балуандарымен кездестім. Барлығында жеңдім. Сөйтіп Қазақстан чемпионатына жолдама алдым. Муслимді де бұл жеңісімен облыс чемпионы атағымен құттықтаймыз. Қыздар арасында да екібастұздықтар намысты қолдан бермеді. 46 келі салмақ дәрежесінде күрескен Арина Абдуллина барлық белдесулерін жеңіп облыс чемпионы атанды. Күреспен үшінші жыл айналысып жүрмін. Бапкерім Михаил Цыбанев. Бүгін міне күресіп бірінші орын алдым. Дегенмен өзім одан да жақсы күресуім керек деп ойлаймын. Ендігі мақсат Қазақстан чемпионатында бірінші орыннан көріну. Аринаның алдыңғы ел чемпионатында сәттілік қолдасын демекпіз. Екібастұз спортшыларының ішінде Муслиммен Аринадан басқа Ибрахим Казанцев, Темірлан Тілеуберген және соның ішінен Кентінен Илья Кремер чемпион атанды. Бұл жерде жасыбайлық Абдусалам Қаратай, Асхат Абаев және соның ішінен Кентінің балуаны Мейрамбек Сансыбаевты да атап өткіміз келеді. Олар бұл турнирде екінші орын алды. Ал ел чемпионатына бірінші орын алғандар және екінші орын иегерлерінің ішінен өз күресімен бапкерлерді тәнті еткендер де барады деп күтілуде. Сондықтан екінші орын алғандардың мүмкіндігі бар. Қазақстан чемпионаты наурыз айының басында Шымкент қаласында болады деп күтілуде.